Кешегі дауыл Ақмола облысында тағы бір адамның өмірін қиды. Ол басынан жарақат алған жас жігіт. Ауруханаға дереу жеткізіліп, операция жасалған, бірақ аман алып қалу мүмкін болмады. Одан бөлек кеше Бурабай ауданына қарасты Орымқай ауылының тұрғыны үстіне шатыр құлап мерт болған еді. Қазір аймақта желден келген шығын есептеліп жатыр. Бұл көрініс кешегі дауылдың қаншалықты күшті болғандығының дәлелі. Мына тұрған көп қабатты үйдің шатырының барлығын дерлік бір жерге әкеп жинап тастаған. Ал дәл осылай қалада тағы 5-6 үй дауылдан зардап шекті. Бұл шатырдың құдды бір қағаз секілді ұшқаны кешелі бір әлеуметтік желілерде желді есіп жүр. Ал тұрғындар болса оның сапасы салынғанын айтады. Әйтпесе басқа үйлер секілді былқетпей тұрмас па еді дейді олар. Жалпы облыс бойынша дауылдан 100-ден астам ғимаратқа зиян келген, олардың 67-сі тұрғын үй, ал қалғандары әлеуметтік нысандар. Бұл үйлердің жөнделгеніне 3-4 жыл ғана өтті. Міне шатырдың астына салған ағаштарды көріп тұрсыздар. Өте жұқа. Бұл құрылысшылардың қателігі. Ал тұрғындар осы үй үшін 10-15 жыл ақша төлейді. Енді не болмақ? Ал дауылдан 30-дан астам адам зардап шеккен, олардың 20 шақтысы қазір ауруханада жатыр. Көбінесе жарақаттар алғандар мына бас жағынан, сосын аяқ қол жарақат алып, сол ауыр емес енді, но ушибы дегендей. Екпіні қатты жел ғимараттарды ғана қиратып қойған жоқ. Көптеген елді мекендерді электр қуатынсыз қалдырды. Облыс орталығының өзінде 2,5-нан астам абонент кеше жарықсыз отырды. Төтенше жағдайлар департаментінің басшысы оларды тез арада жарыққа қосамыз дейді. 189 населенный пункт. Облыста 189 елді мекенде кеше жарық сөніп қалды. Олардың 50-інде электр қуаты қалыпқа келтірілді. Ал қалғандары бүгін электр желісіне қосылады. Қазір желден келген шығын көлемі есептеліп жатыр. Әрбір елді мекенде арнайы комиссия құрылды. Жұмыстар осы аптаның соңына дейін аяқталады деп ойлаймын. Ал жергілікті билік өкілдері әр жағдай жеке-жеке қаралатын жеткізді. Сондықтан қираған ғимараттардың қашан және қалай қалыпқа келтірілетіні әзірге нақты белгісіз. Тек бір белгілісі, бизнеске тиесілі нысандарды кәсіп иелерінің өздері жөндейді. Ал тұрғын үйлердің мәселесін комиссия әлі жан-жақты зерттейтін көрінеді. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.